Қайырлы таң күліп оянның көрермендері, алда қыс мезгілі. Егер де тауға шығып сноуборд тебемін десен дейтін болсаңыздар, жаңадан үйренушілерге біз бүгін бірнеше ережені таныстыратын боламыз. Сноуборд бұл шаңғы емес. Тақтайшада тепе-теңдікті ұстау қиынырақ. Бірден таудан құлдилау мүмкін емес. Алдымен тегіс жерде сноубордты бір аяғыңызға киіп алып, жүріп, секіріп, сырғанап тақтайшаға үйреніп алу керек. Вы должны сначала... Ең бірінші, сіз қай аяғыңызбен тоқтата аласыз, соны анықтап алу керек. Ол үшін төбеден төмен қарай жүгіріп келіп тоқтау керек. Қай аяғыңызбен тоқтасаңыз, сол аяқ алдында тұрады. Тақтайшаны бір аяққа киіп алып, ақырын сырғанап көру керек. Мұндайды жаттықтырушымен бірге жасаған абзал. Өйткені ол сіздің кемшін тұстарыңызды айтып, оны қалай дұрыстау керектігін үйретеді. Жаңадан үйренген кезде міндетті түрде бірнеше рет құлайтыныңыз белгілі, сондықтан арқа қарай құлауды ыңғайлау керек. Ал орныңыздан тұратын болсаңыз, сноубордтың тақтайшасының астынан бір қолыңызбен ұстап, екінші қолыңызбен көмектесу керек. Сіз айтпесе, сноуборд тайғанақтап кетуі мүмкін. Сноубордта тұрғанда міндетті түрде тік тұрған абзал. Осылайша ауырлық салмағы тақтайшаға түсу керек. Жүрісті аяқпен басқаруға мол септігін тигізеді. Салауатты өмір салтын ұстанып, сау жүрейік.